Анкарада түркі елдерін экономикасындағы цифрлық сауда және инвестициялық әлеуеттің артыру тақырбында жиын өтті. Оған ұйымға мүше мемлекеттердің сауда және экономикаға жауапты министрлік өкілдері қатысты. Іс-шарада түркі экономикалары 2023 цифрлық сауда және инвестиция есебі таныстырылды. Сараптамада сандық экономиканың қазіргі жағдайы мен болашағына қатысты жан-жақты талдау жасалған. Саладағы білікті сарапшылар цифрлық экономиканың қазіргі үрдісі, түркі мемлекеттері экономикасының әлеуеті мен келешегі инвестициялық мүмкіндіктер туралы баяндама жасады. Түркі мемлекеттеріне мүше елдер арасында цифрлық сауда және инвестициялық әлеует орасан. Қазіргі дейін кедендік ынтымақтастық, сауда серіктестігі секілді бірқатар салада қарым-қатынасымызды нығайттық. Дегенмен бұл жеткіліксіз. Бүгінгі жиында сауда мүмкіндіктерін ұлғайтуға кедергі келтіретін мәселелерді жан-жақты талқыладық. Тиісті мемлекеттерге есеп жолдадық. Сегодня прошло заседание. Жыл басында цифрлық сауда және инвестиция есебін жариялаймыз деп шештік. Нақты тармақтарды анықтадық. Шамамен 10 айда аяқтадық. Менің ойымша бірінші жиын үшін нәтижелер көңіл көншітерлік. Алдағы жылдары кең көлемде қарастырамыз деген ойдамын.